Көктемде қандай сырт киімдер сәнде? Алдымен осындай нәзік, винтаж сипаттағы бір тренчіңіз болсын. Бұндай тренчтің бір жақсысы: жаздың салқын кештерінде, күздің қоңыржай күндерінде кие бересіз. Той көйлектеріңіздің сыртынан іле саласыз. Алдын ағытып, джинса шалбар мен футболка сыртынан қондырып көріңізші, керемет. Өйткені бұл жерде бәрі мінсіз: қалта, белдік, мына мойындағы детальдардың бәрі дұрыс ойластырылған. Немесе осылай трендте болып көріңіз. Белі төмен орналасқан, қала сәнділері қағып қалуды көздеп жүрген тренч осы. Сіздер үшін Кореядан алдырттым. Эх, түлкі заманды шалатын таз болып алдық, ә? Америкаң алақанда, Корея қол созымда, Қытайдан қалағанымызды алдырта беретін болдық. Көктемгі гардеробты осындай джинса күртешесіз елестете алмайды екенмін. Базалық түрін көп жерден табарсыздар, мінездісі менде ғана десем, артық бола ма? Әзіл, бұл да сол тренд үлгі. 5 жыл бойы базалық білімді құйдым, қазақ аудиториясының сең боп қатып қалған стереотиптерін бұздым, жаңашылдыққа қарсы қарқынға төтеп бердім. Мақтанайыншы бір. Енді сіздердегі іргетас бекіді, әрі қарай дамылдасақ болады. Сіздермен бірге келесі деңгейге бірге өсейік деген қалаудан туындаған қадам жасадым. Осы тренчтерді, күртешелерді Бұлбұлдың дүкеніне алдыртып қойдым. Кореяның сәнін бірге бағындырайық. Қай сырт киім ұнады?